Ертегі. Уәзір мен шал. Баяғы өткен заманда Сейпін деген хан болыпты. Ханның Мүбәрак дейтін уәзірі болыпты. Ханның уәзірі ханға айтыпты. Ханда 40 кісінің ақылы бар дейді. Егерде сізде 40 кісінің ақылы бола тұрып, дау болса, жанжал болса, бізге неге жолдайсыз? Өз бетіңізбен неге бітіріп жібермейсіз? Бізбен неге ақылдасасыз? Депті. Сонда хан айтыпты. Ханда 40 кісінің ақылы бар екендігі рас. Бірақ бір жерде Самыр деген шал бар. Сол шалда 40 ханның ақылы бар. Сол шалды мұнда қонаққа шақырып кел депті. Хан уәзіріне. Мүбәрак Самыр шалды қонаққа шақырып әкеліпті. Хан шалдың тамағын беріп, сыйлап отырады. Уәзір отырып, бұл жаман шалдың қандай қасиеті бар? Мынау 7 руды билеген хан, ал анау кедей, деп ішінен ойлап отырыпты. Хан сонда шалға айтады. Мен сізге таңертең бір құс жіберемін. Сол құсымның екі жақ қанатын жұлып, тазалап жібергейсіз депті. Уәзір не деген сөз екендігіне түсінбей қалыпты. Шал ханға айтыпты. Хан, мен 5-ке 1-ді қосып, 6 қылып таңертеңнен кешке шейін алтын соққанда 32-ге жеткізе алмай жүрмін ау депті. Уәзір тағы не деген сөз екендігіне түсінбей қалады. Сөйтіп шал кетеді. 3 күннен соң хан уәзіріне шалға қонаққа барып кел депті. Уәзір келсе, жаман үйі бар, үсті басы күйе-күйе шал барын береді, кеңесіп отырады. Самыр шалға уәзір айтады. Сізге менің бір сұрауым бар дейді. Шал сұраңыз дейді. Кеше сізге хан таңертең бір құс жіберем, сол құсымның екі жақ қанатын жұлып тазалап жібер деп еді ғой, сол не сөз? Дейді. Шалдың сөзі, балам, мен кедей адаммын ғой, сонымен күн көріп отырайын. Бір қалта алтын берсең, шешіп беремін ғой депті. Уәзір бір қалта алтын беріпті. Сонда уәзір, менің тағы бір сұрауым бар депті. Шал сұрап алам дейді. Сіз кеше ханға 5-ке 1-ді қосып 6 қылып таңертеңнен кешке шейін алтын соққанда 32-ге жеткізе алмай жүрмін ау деген сөзіңізге мен тағы да түсінбей қалдым дейді. Сонда шал, балам, мен кедей адаммын ғой, ақылыммен күн көріп отырған. Бір қалта алтын берсең, шешіп беремін ғой дейді. Тағы бір қалта алтын беріпті. Сонда 40 ханның ақылы бар деген шалдың шешкені. Балам, осы саусағым нешеу дейді? 5 ғой. Соған бірді қосшы, нешеу болады? 6 болады. Ендеше, таңертеңнен кешке шейін жұмыс істегенде тапқан таянғаным, ішіп жеуіме жетпейді деген сөзім осы еді. Ал ханның таңертең бір құс жіберемін, сол құсымның екі жақ қанатын жұлып тазалап жібер дегені ол мынау. Құс сен, екі қалтаңды тазалап сыпырдым ба? Енді жүре бер депті шал ханның уәзіріне. Сонда барып, уәзір шалда 40 ханның ақылы бар екендігіне сенген екен дейді.